бодида да вебкамда да қыздарды көрдім. Прям девственница, да? хиджап тағып жүрген қыздарды да көрдім. Енді сен көргеніңді айтып тұрсың ғой. Көргенімді айтып тұрмын. Өте көптеген танымал адамдар тоже істеген. Вебкамщица деген кім? Жалаңаш түрде көрсету, қандай жұмысқа келгенді шешініп тастаған кезімде түсініп бастадым ғой. 3 комнаталы үй барды. Жұмыс істеуге келіссең сонда квартира беріп тұр ма? Иә, кореянка боласың ба, японка боласың ба деп. Сол кезеңде девственница болдым. Девственницаларға побольше доми деген түрі бар. Сондай түрін қолдандырғызатын да. Золотой дождик деген бар ғой, сондайды мен шприцқа су. Осыны золотой дождь деген не дей бермей гуглға кірші, қаным түспей. Осы қазір жазады комментарийға, білем. Неше түрлі өнерлерін шығардым ғой. Мен ашыламай жүрген, шығара алмай ішімде тынып жүрген нәрселерімнің бәрін экран алдында шығардым ғой. Өте қатты көп ақша жинадым. Бірақ сен как будто сені бүкіл ер адам ұстап тастаған сияқты сезінесің ғой. Прямой эфирлер сақталады екен, үй ішім өлтіріп тастайтын шығар деген ой болды. Армысыздар, бармысыздар менің сүйікті де сүйкімді көрермендерім. Бүгін сіздер асыға күткен шығарылым. Және бізде бүгін ерекше қонақ. Ешкімге айтылмаған құпия қонақта бізде өз құпиясымен вебкамщица бөлісетін болады. Бірақ қонаққа көшпестен бұрын мені жоғалтып алмас үшін YouTube арнама подписка жасап қой. Және де әр қонақта қорытынды жасап комментарий қалдыруды ұмытпа. А вообще менімен 24/7 бірге болу үшін Instagram парақшама тіркеліп ал. Ал қош келдің. Қош көрдік. Рахмет. Қалайсың? Қалай жақсы, жеттің? рахмет. Рахмет келгеніңе мен кішкене қуанып отырмын да. Өйткені мен түсіндіріп айтамын, неге қуанып отырмын. Бізде өзі подкастымызда өте ауыр, ешкімге айтылмайтын құпиялар осы жерде айтылады. Және де әр қонақты бізге табу оңай емес. Әрбір келген кейіпкер қорқып отырады, қысылып отырады, құпиясын ашуға ұялып отырады. Бірақ маған келген қонақтар менің оқырмандарым, маған сенгендіктен маған келеді. Сондықтан да артық комментарий жазып, анау қонақтың дауысы мынаған ұқсайды, мынанікі мынаған ұқсайды деп тырнақтың астынан кіргізудің қажеті жоқ. Өзіміз әрең таптық айналайын. Болмаса өздерің подкаст жасап, өздерің адам іздеп тауып түсіріңдерші. Дұрыс па? Өзім қожа, өзімнің подкаст студиям. Рахмет. Сен алдында маған жазыпсың, мен оны байқамаппын. Іздеймін, осы тақырыпқа кейіпкерді қайдан табамыз, қалай табамыз деп іздедім. Бірақ сен маған жазыпсың, мен оны көрмеппін. Сосын осы бір-екі күнде тағы да осы тақырыпқа маған кейіпкер керек болды да, ассистентім екеуміз іздей бастадық. Сөйтіп сен екінші рет жазып қалған кезде мен көрдім сенің жазғаныңды алдыңда. Енді мен түсінемін, сен қысыласың. Мына жерде қаншама адамдар жұмыс істеуде, біздің подкастымыз әдемі шықсын деп еңбектенуде, бірақтан сен ешкімге мән берме, тек маған қарап өз құпияңмен еркін бөлісе берсең болады. Екі құрбының әңгімесіндей бір әдемі, бір жайлы подкаст болсыншы. Әрине, әлбетте сенің бір туған жылыңа, ата-анаңа толықтай қатты тоқтағым келмейді. Бірақ ең бірінші қоятын сұрағым, толық отбасында дүниеге келдің бе? Шыны керек, толық отбасында дүниеге келдім, алайда 7 жас кезінде ата-анам ажырасып кетті, 2 жақ қарай кетті десем болады. Содан бері анамның қолында өсіп келе жатырмын. Мамаңмен, Иә. Не себепті ажырасқанын білмейсің ба? Ажырасу себептері сол измена, ұру соғу, кәдімгі бытовуха ғой. Анаңмен қарым-қатынасың, әкеңмен қарым-қатынасың қалай? Әкеммен қарым-қатынасым сәлеміміз түзу. Ал анаммен келетін болсақ, көп уақытқа дейін мен бөлісіп келдім. Айда ең үлкен жағдайларда анам мені түсінбей жататын. Яғни тек ана позициясынан қарайтын, ал маған құрбы позициясынан қарағаны да қажет болды есейе келе. Қандай бір сөздер бар? Қызым, сен бүйтпе, сөйтпе деген әр ата-ананың өзінің бір ережелері бар ғой. Өзі бала өсіріп отырғаннан кейін уайымдайды дегендей. Саған анаң
ашық сөйлескенмен қай жерден жабылып қалатын, қандай әңгімеге тірелген кезде? Ең алдымен жыныстық қарым-қатынасқа келгенде мен мысалға ол туралы сауаттылықты сынып жетекшімнен үйренгенмін. Яғни сынып жетекшіміз біздің қыздарды жинап түсіндіріп, сол арқылы ғана түсіндім қалай болатынын жалпылама. Және де анама барып сұрағанда түсіндіргені дұрысырақ болыпты, өйткені менің батылым оған жетпейді деген болатын. Анам сондай бір ауыр темаларда тақырып қозғамайтын мүлдем. Кішкене айналып өтетін. Иә, айналып өтетін, және де бәрібір енді ол кісілер әлі де андай совет үкімінің адамдары болғасын, оларда более қысымда өсіргесін, қызсың ғой, былай жүрме, былай күлме, үйтпе, сөйтпе, ұят болады деген темалар. Немесе жаңағы үйдің тірлігіне келетін болсақ, мысалға қазіргі уақытта енді андай гендерное равенство дейді ғой, ол кезеңдерде болмады ғой. Мысалға әйел адам бүкіл тірлікті жасайды, ер адам тек сыртта. Солай қазір бөлісіп бірге жасайтын адамдар өте көп. Сол нәрсені тоже түсінбейтін. Қыз баласы осындай инабатты, ибалы болу керек, қыз баласы тұрмысқа дейін пәк болу керек деген әңгімелер болды ма? Иә, әрине болды. Өте көп айтылатын осы сөз. Именно пәктікке келгенде, именно жалпама тұрмысқа шығардағы күйеуің алдындағы қызметтерің, сондайлар туралы өте көп айтатын. Соны көп айтады да, бірақ ашық әңгіме, сенің жігітің туралы ашық әңгімелер болатын беді? Жігітім туралы өзім айтатынмын. Осындай. Мен осы баламен сөйлесіп жүрмін. Осындай түрі, осындай бойы, осындай, осы жақта оқиды, әке шешесі осындай деп. Енді ол балалық деп санады ма, бүйтіп қатты аса мән бермейтін. Сөйлесіп қояды ғой деп ойлайтын. Бірақ ашылып сөйлеспегенбіз, иә. Мен ана болсам, осы жерде қыз өсіріп отырған аналарға құлақтарыңызға алтын сырға, кішкене более мынау қыз баласы ашылып тұрған кезде қазбалап сұрап алсаңыздар, умно, хитро, жаңағыдай, қойшы, қай жылғы жігіт екен, сосын не істедіңдер, қол ұстастыңдар ма, одан кейінше дегеннен кейін бірінші жаңағыдай тартып ішіңдегін біліп алып, одан кейін барып айтатын бір ақылдарын айтса болар еді. А сіздерде именно сол бір ашық әңгімеден бүйтіп айналып өтеді. Иә, оның есебі, ойлаймын, оның бала кезінде деп. Анамның да, өйткені анамның анасы да ол туралы сөйлеспеген. Мен анамнан ашық сұраймын, мысалға, қанша жігітің болды сенің жас кезінде, кімдермен жүрдің, қандай қарым-қатынаста болдыңдар, әке шешесімен таныстың ба? Мен барлығын сұраймын, қызығамын, өйткені енді қызық қой, қанша дегенмен. Ал бірақ енді ол бөліседі. Мен ойлаймын, андай бір мен ата-анама побольше ата-ана болып кеткен секілді. Олар маған андай бала тұрғысынан қарағаннан гөрі андай жауапкершілікті артып, сондай сол жағынан өзімді андай жоғары сезініп кеткен кездерім болған олардан. Әкеңнен жаңағыдай қол көтеру болды, измена болды дейсің, иә? Бірақ осындай қиыншылықтың барлығын көрген анаң күйзелісте жүрді ме? Иә. Сенің ойыңша? Иә, әрине күйзелісте жүрді. Жылауын ешбір көрсеткен емес бізге. Алайда мен енді қыз баласы болғандықтан өте қатты сезетінмін оның ішкі жан дүниесін. Бірақ андай болады ғой, міндетсіну де болатын арасында. Типа мен сендерді өсіріп жатырмын, сендер маған міндеттісіңдер деген секілді, ертең бағып бағуға, сондай секілді нәрселерге. Осы жұмысыңа қалай келдің? Соған тоқталайық. Ең алдымен арман қуып, енді қалаға оқуға түстік, байымша. Оқуда жүрдім, жұмыс істеп жүрдім, өзім қалауларымды алып жүрдім. Не жұмыс істедің? Обычный жұмыстар істедім басында. Официантка? Жоқ, продавец болдым Магнумда, сондай смолда деген секілді, сондай продавецтен бастадым, сондай секілді жұмыстар, кассир болып, сондай жұмыстар жасап жүрдім. Қыздармен тұрдың ба сонда? Иә, қыздармен тұрдым. Жұмыс істеп жүріп, сосын ең алдымен вообще осы хотелкаларымнан басталды ғой. Хотелкаларым енді қымбаттау тұрады, оның барлығын енді бөліп алғым келеді. Сөйтіп бөліп алудан басталып, сонымен қарыздар болады.
осы жерден бір кішкене сұрап кетейінші. Аха. Хотелки вот қымбат тұрады деп тұрсың да. Енді ол времяға. Жоқ, не хотелкилар олар? Мысалы, Енді телефон керекті кезде. Одан бөлек мысалға сағат алғым келеді қымбатырақ. Одан бөлек мен оған дейін де үй ішімді қуантып жүретінмін. Әрдайым оларға да қымбат бағалы сыйлықтар сыйлап, өзім всегда. Сразу айтайын, енді кейіпкердің түрін Иә. көрген жоқсыздар, видная девушка. Бірден айтайық, шашын бәрін тықтық енді бар ғой, тырнақ бәрін, білмеймін, масканың ар жағын кірпік байқап қалған шығарсыздар. Видная девушка. Любой еркектің көзі бірден түсетін. Сразу айтайын. Бірақ қарашы, неге мен хотелкиларыңды сұрадым? Бір қызға қарапайым өзінің сол бір мысалы 11-ші айфоны жеткілікті, одан артығын, одан зорын ұстағысы да келмейді, қызықпайды. Яғни өзінің базовый потребностьтарын жапты да, ары қарай жағдай я хочу больше и лучше деген сияқты бір қызығушылықтар болмайды. Шүкіршілігі көп болады да. Сендегі менің сұрап отырғаным, Инстаграм әлеміндегі вип-казашкаларға қызығу, қарау, солардың ұстағым келеді деген сондай бір қызығушылық болды ма? Әрине болды. Мен әрдайым өзімді қымбат сыйлықтарға, қымбат бағалы сыйлықтарға, жалпы шикарный өмірге өзімді лайықты санағанмын да, больше де санаймын да. Енді өмірдің қиыншылықтары деп, сынақтары деп айтсам болады, өзімнің қателіктерім тоже. Сол арқылы енді бір ауыр жолдармен жүріп қалған сәтім болды, енді жаңағы айтып өткенде. Енді осы жолда енді мойындайсың ғой, қызықтың. Иә. Өте қатты қызықтым. Сондай үлкен букет гүлдерге, қымбат телефон, роскошная жизнь дейді ғой, вип-казашка дейді ғой, вип-казашка. Сен Инстаграмды жақсы жүргізесің ба? Иә, өте жақсы, белсенді жүргіземін деп айта аламын. Әдемі суреттерің көп. Иә. Так, дальше. Содан? Бала кезімнен енді жаңағындай әкем кетіп қалғасын, анаммен тұрғасын, енді бүкіл нәрсе жетеді деп айта алмаймын. Бүкіл бала шаға жеткізу ол кісіге де оңай емес, оны түсінемін. Өзінің мысалға хотелкаларын ысырып қойып, енді осы жақыннан бастады ғой, өз-өзіне қарап деген секілді. Оған дейін мүлдем мындай бір салон атаулыны тек шаш ағарғанда ғана көретін адам болды да. Өзіне қарамайды. Иә, өзіне қарамайды. Өзіне аямайды. Өзіне қимайды. Бала шағама дей берсе болды да. Бірақ бала шағасына дегеннің өзінде маған бір жеткіліксіз болатын. Өйткені мен андай сыныптастарыма қарайтынмын, басқа да орталарыма қарайтынмын. И қатты қызығатынмын ғой, жоғары талпынуға. Жақсы өмірге талпындым. Иә, жақсы өмірге талпындым. Бірақ қарапайым жұмыстан сонша ақша түспеді саған. Иә. Сен қалайтындай табыс түспеді. Мен қалайтындай табыс түспеді. Әрі қарай. Жаңағындай қарыздар болып кетті, сосын жұмыстар іздеп бастадым. Ең алдымен жаңағы айтып өткендей бодидің темасы шықты. Бірақ ол кезде ол реклама олай шыққан жоқ, басқашалай шықты. Саған жарнама болып шықты. Инстаграмда ма? Инстаграмда. Бірақ мен іздеп көрген емеспін өмірімде. Осы жерде ашық сұрайыншы, мен таңғалып тұрмын. Да, біз көрдік боди массаждың жарнамасын, массаж деп шақырады. Олар никогда боди массаж деп шақырмайды да. Веб-камщицаны қалай шақырады, сонда қандай жарнама болды? Ең бірінші сол мен жаңағы массаждың темасынан бардым ғой. Да? Бардым, көрдім. Бірақ мен онда істеген жоқпын. Тек бардым. 2-3 күнде болдым. Техникаларын үйретті, ол қыздардың әңгімелесіп, сөйлесіп көрдім. Сен қарапайым массаж деп бардың ғой ол жерде? Иә. Сөйтсе боди болып шықты. Боди дегенді мен мүлдем білмеймін ғой. Енді ауылдың қызы болғасын ондай нәрсені мүлдем естімегенмін. Сосын солар көрсетті бір-біріне істеп қалай болатынын. Осылай жасайсың, осылай деп. Қиыншылығы жоқ деп. Осындай деп көрсетті. Осындай ақша табамыз примерно күніне, айына. Біреусінде бизнес, біреусінде машина, сондай нәрселер көрсетті. Және де осы тұста бір айта кететін жайт, например, жігіттер ойлайды ғой, қыз ең бастысы девственница болса болды, қыз болса болды деген секілді. Мен ол бодида да, вебкамда да қыздарды көрдім. Девственница, да? Иә, девственницаларды көрдім, істеп жүрген. Тіпті хиджабтағы жүрген қыздарды да көрдім. Осы жерде күшті музыка қойыңдаршы, да-да-да-дам деп. Иә, күндіз кәдімгідей хиджабта
нормально, иманды қыз. Мен барлығына енді айтпаймын, сондай қыздар болды деп жатырмын. Енді сен көргеніңді айтып тұрсың ғой. көргенімді айтып тұрмын. Сосын бірақ одан кетіп қалдым. Неге? Өйткені опасно деді. Жаңағы ол жақтың прачечныйсы болады ғой, жуып шаятын адам, техничкасы. Сол кісі келіп маған өзінің ойымен бөлісті. Сен мұнда қалма, жұмыс істеме, өйткені құқық қорғау органдары келеді бұл жаққа, бірталай рет келген, ертең учетқа қойып тастаса саған қиын болады деген секілді әңгімелерін айтты. Сосын мен бірде істен бас тартым. Жоқ, мен кетем, істемеймін деп. Сосын істеген жоқпын ол жақта мүлдем. Бірақ техникаларын былайша айтқанда қыздардан қарадың ба? Иә, үйреніп алдым, көріп алдым. Енді осы жерде сенен де сұрақ қалайық, енді бізде бодистка болды, біз бәрін күшті білеміз. Вообще ең жоғары просмотрда қазір біз 2 миллион бодистканың құпиясы. Қалай болды? Жалаңаш денесімен үйретті ма қыздар? Не істеді? Жоқ, жалаңаш денесімен емес, кәдімгідей көрсетті. Киіммен үйкелетіп көрсетті ме? Жоқ, енді былайша көрсете салады ғой, былай істейсің, былай. Сосын айтты, оның да техникалары көп деді ғой, постолы, гейши, осындай деген секілді. Андай, егер өзін побольше зарабатывать еткің келсе, побольше ақша тапқың келсе, мысалға мұз әкеп қойып, жаңағындай мұзбен денесіне жүріп өтіп, там сахар, еще что-то там тәтті нәрселермен, андаймен күштілеп тұрып, сондай бір фантазиялы сит болсаң, енді өзіңнің ерекшелігін ғой былайша айтқанда. Соның барлығын көрсетті, үйретті. Киіммен ба? Купальникпен ба? Жоқ, киіммен кәдімгідей. Былай әшейін көрсетті, соның өзі түсінікті болды ма? Соның өзі маған түсінікті болды ғой. Мен бірдестен ұғып алатын адаммын ғой мектеп кезден. Сосын мен оны алдым да, болашақта өзім енді киім істеймін деп миыма құйып алдым ғой жаңағы жерде. Значит, ер азаматтар келсе, значит, ер азаматтарға ол маңызды, ол керек деген сөзді түсіндім да. Оған сонша ақша төлемейді ғой мысалға. Ақшасын құймайды, мысалға сонша нәрсеге көптеген ақша сағатының өзіне әжептәуір тастап кететіндер бар ғой. Рахмет ретінде қосымша тастап кетеді деген секілді. Солардың бәрін сол жерде үйреніп алдым. Сосын кетіп қалдым да, жұмыс істедім, қайтадан іздедім. Бір администратор деген жұмыс шығады. Сосын барам, бизнес-центрге шақырады. Администратор деп, Иә, администратор деп. Барамын, ол кезінде бір есімде жоқ, бір кафені дедім бе, бірдеңені деп негіз шақырған. Сол жерде отырып түсіндірді, кәдімгідей қалай болатынын. Жоқ, сөйтсең администратор ма екен? Администратор емес, вебкамның жұмысы болып шықты. Бірақ мен оның басында түсінген жоқпын ғой. Мүлдем маған айтты, Қазақстан көрмейді, СНГ мүлдем көрмейді, білмейді ешкім. Мысалға, сен мені танисың ба деп айтты да сол жерде. Сен мені танисың ба деп мен айтамын, жоқ. Вот мен де жұмыс істеген, мысалға, мен білмейді ғой ешкім деген адамның өзі, мысалға, ең ауқымды X-Factor деген бағдарламада полуфиналға шыққан қыз, например. Сондай да істеген. Қойшы, әнші қыздар да бар десейші істейтін. Иә, өте көптеген танымал адамдар тоже істеген негізі. Иә, сол қыз айтты, мен танымайсың мысалға деді да, сол көрмегесін деп. Мен оны білмеппін, кейіннен енді жұмыс істемей кеткесін, X-Factor'да көргесін шок болып қалдым енді. Сол қыздың өзі саған айтып тұр ма, яғни? Мен танымайсың ғой деп тұр ғой енді. Мен танымайсың, сен де ешкім танымай қалады, ол қалады, типа шетелдік адамдармен сөйлесесің деді. Араласасың, әңгімелесесің. Мен айтамын, ағылшынша мен білмеймін. Яғни базовый тұрғыда ғана білемін, ары қарай бүйтіп сөйлесіп, күштілеп. Осы жерден барлық келіншектерге түсінікті болсын. Мысалы, бодистка өзінің кім екенін айтты. Қысқаша вебкамщица деген кім, түсінікті тілмен айтып кетші біздің көрермендерге. Вебкамщица деген вебкам деген енді веб-камера ғой, былайша айтқанда камераның алдында өзіңді көрсету ғой. Ер азаматтарға көрсету, жалаңаш көрсету. Иә, жалаңаш түрде көрсету. Сосын олардың қиялын жүзеге асыру ғой, былайша айтқанда. Фантазиясын, иә. Және ер азаматтардың алдында тұрып билеу, қозғалу. Иә, қозғалу да бар. Және өзіңді қоздыру, иә? Иә. Міндетті түрде осылардың барлығы да соның ішіне кіретін болады. Ең алдымен, бірақ олайынан шақырмайды, неше түрлі вакансиялармен шақырады ғой. Неше түрлі вакансиямен шақырып алады деші. Біздің үлкен қаламызда жүрген қаншама студенттер бар, иә? Қыз баласы бар.
мен айтып отырмын ғой, сіздер ойбай қандай тақырып дейсіздер, наоборот құлақтарыңызға былай үйіп тыңдап бүйтіп қарасаңыздаршы, сіздерге кәдімгі пайдасы зор подкаст бұл. Бала шағаңызды оқуға жіберген кезде мұқият қараңыздар, не істеп жүр, қайда жүр, және де более жақын болыңыздаршы, ашық сөйлесіп үйреніңіздер бала шағаларыңызбен. Иә, сөйтіп шақырып алды деп, басқа вакансиямен. Иә, түсіндірді. Сосын маған тұрды, таңдау қойды. 3 графикпен жұмыс жасауға болады деді. Таңғы 8-ден обедқа 2-ге дейін, кешкі 6-дан түнгі 12-ден, түнгі 12-ден таңғы 6-ға дейін. Осы 3 графикті таңдайсың деді. Біреуін таңдайсың, соңына дейін солмен жұмыс жасайсың деді. И мен ойланам, маған енді адамдар білмеу қажет қой енді. Сөйтіп таңғы 8-ден обедқа 2-ге дейінгі уақытты таңдадым. 6 сағат. Таңғы қалай? Таңғы 8-ден обедқа 2-ге дейін 6 сағат. Яғни стрим 6 сағат. 6 сағат, иә? Иә. Сен түсініп тұрдың, бірақ сонда да келісіп тұрсың ба? Жоқ, мен түсінген жоқпын. Басында маған шешіне ештеңе айтқан жоқ. Просто сөйлесесің, әңгімелесесің, осындай оператор болады, саған көмектесетін, ағылшынша білетін деді. Шешіне туралы айтқан жоқ. Сөйтті да, сонымен келістім сол графикке. Сосын айтты, маған таңдау қойды, кореянка боласың ба, японка боласың ба деді. Өйткені біздің енді қазақтардың типажы соларға келеді ғой, больше. Сосын таңдауымды жасадым. Ары қарай маған басқаша ат іздеп, солардың өздерінің аттарын фамилия іздеп. Осы жерде сұрайыншы, саған айтып тұр, мысалы, сен уже түсініп жатқан жоқсың ба? Оператор емессің, точно кореянка, японка деп саған таңдау қойып жатыр. Жоқ, түсінген жоқпын. Сонда оператор кореянка болам деп ойладың ба? Жоқ, оператор болғанда ол жерде айтты, сен общаться етесің, сөйлесесің олармен. Еркектермен деп айтты. Иә. Сен просто киіммен бүйтіп отырып сөйлесем деп ойладың ба? Сөйлесем деп ойладым. Менің атымнан оператор сөйлеседі деп ойладым да енді. Оператор деген ол басқа мемлекетте ғой. Біздікінде мысалға Қырғызстанда, сосын Питерде бар. Питерде, Россияда. Қырғызстанда Бішкекте бар операторлар, сосын Питердің операторларын ер азаматтар, олар тоже. Кәдімгідей, олар тоже офиске барады, офисте отырады, кәдімгідей 6 сағат бойы сенімен бірге отырып, сенің атынан сөйлеседі полностью. Өйткені сенің отырып жатқан компьютеріңа олардың доступын ашып бересің ғой сен. Олар көріп отырады, кіммен сөйлесіп жатсың, не жазып жатсың, соның бәрін атыңнан жазып отырады. Ал адамдар ойлайды, сен жазып жатсың. Сен просто вот так андай қолыңды қимылдатып сөйлесіп жатқан секілді болып отырасың. Кейіп танытасың. Сосын басталды. Маған 3 комнаталы үй берді. Алматыдан, кәдімгі ЖК-дан. Тұруға ма? Иә. Сол жұмыс істеуге. Жұмыс істеуге келіссең, сонда квартира беріп тұр ма? Иә. Полностью өздері төлейді. И сен сонда жұмыс істейсің, и сонда қонасың. Енді с проживанием тоже можно, без проживания тоже можно. 3 комнаталы ЖК-дан, жоғарғы этаждардан біреусінен үй берді. Іші қандай? 2 спальня, 1 зал. Әдемі. Өте әдемі. Прям. Как заманчиво. Да. Періште алтын көрсе жолдан таяды дейді ғой. Иә, сондай болды. Евроремонт ішінің барлығы. Ол кезеңдерде түсінген жоқпын, маған былай компьютерді қалай қосу керек, қалай оған жаңағы операторыңа күн сайын доступ беріп отырасың, сен қосасың оны, қайтадан шығарасың, например, 6 сағаттан кейін. 6 сағат бойына отырғанда жарты сағат тамақтануға уақыт беріледі, негізі тамақтансаң болады. Былайша айтқанда 5,5 сағат қой. Бірақ бастапқы кезеңдерде жаңағыдай жұмыс басталды, маған 3 күн бірінші түсіндірілді. Оператормен жұмыс болды. Түсіндірді, оператор осыны басасың, осындай 3 сайт бар. Деген. Осы 3 сайтта сен стрим жүргізесің деді. Былайша айтқанда стрим ғой, прямой эфир. Прямой эфир жүргізесің, адамдармен сөйлесесің, осындай деп түсіндірді. Қалай кіру керектігін, қалай камераны қосу керек, қалай нені басу керек, соның барлығын үйретті. Сосын жұмыс істеп бастадық. Полностью. Жұмыс істеп бастадық. Ол кезеңдерде енді ғана адамдар тіркеліп бастады. Енді ғана көріп бастады. Бірақ ең басында қинайтыны бар да, шамалы. Өйткені сен басында саған
промо деген жүргізіледі, яғни саған ақша сенің орныңа жаңағы шығарып отқан агенция ақша төлейді сен чтобы топ 1 болу үшін ең модельдердің ішінде, өйткені модельдер өте көп қой, композициялар өте иә өте көп, соның ішінде ең ана жоғарғы тұрғандарды көреді, рейтингтағыларды сондайға шығарып береді сені алғашқы 2 аптасында. Сол кезеңдерде сен адамдарды тартып өзіңе жаңағыдай подписчик қылып үлгеруің керек қой, былайша айтқанда қызықтырып үлгеруің керек. И таңғы 8-де басталатын болса, мен таңғы 4-те 6-да тұруға мәжбүрлейдің ғой, кәдімгідей тұруың керексің деп звондайды сондай. Иә, звондайды, тұр, жаңағы прямой эфир жүргіз. Енді бірінші эфиріңе тоқталайықшы осы жерде. Сен барлық ережелерін бәрін айттың, бәріне түсінікті болу үшін, бірінші күнің қандай киім кидің, қандай сезімде болдың, қандай эфир болды? Бірінші күні кәдімгі колонкамен өлең қосып қойдым. Әшейін жеңіл жырпап билеп. Үстіңде не болды? Үстімде майка шорты болды. Майка? Яғни топ, иә? Иә. Және шорты қысқа. Иә, қысқа шорты болды. Түсі қандай болды? Біз елестетейік, мы хотим сол бір моментте сенімен қазір жүріп та көзімізге елестету үшін. Менде ақ майка болды и розовый шорты болды. Талияң, саның, бәрін шашың қандай болды? Шашымды басында мен жайдым, басында жайдым. Шашымның әдемілігі көріну үшін. Сосын барып, бір фишка ойлап таптым. Шашымды 2 жаққа қарай, кішкентай девочка ұқсатып, жоғары қарай түйіп қоятын болдым. Және де 2 жаққа да? 2 жаққа. Девочка. Фигураң. Дене қыз болып осы жұмысқа келдің ба? Целка болдың ғой, бәрі түсінікті болу үшін осылай ашып айтайын. Мен сол кезеңде девственница болдым. Девственница кезінде жұмыс жасадым. Ол мүлдем андай маған кедергі болды деп айта қояйын. Наоборот, ең қызықтысы ішінде андай болады ғой, қол тигізе алмайтын нәрсе қызық болып тұрады ғой. Сол секілді нәрсе болды ғой. Ер азаматтарда наоборот девственница болғасын, қалай сен девственница болып жүрсің? Мен жасым 18-де деп кірем ғой. 18-ге келгенше ешкіммен болмадым ба? Неге болмайсың? Өйткені шетелде 14 жастан бастап болу, девственница емес болу нормально да. Нормально. Олар сұрайды, қалай сен сохраниться етіліп жүрсің? Сұрақтары болады. Мен достойный адам таппадым әлі деп солай жауап бересің. Жауап беретінмін. Жаңағындай девочка рөлінде өте қатты көп подписчик жинадым, өте қатты көп ақша жинадым. Былайша айтқанда донатор дейді ғой неде, тікелей эфирде, нелерде, стримдарда, ол жақтан мемберлер деп айтатын. Мемберлер. Сонда сен мысалы қарашы, сені көтеріп берді басында операторларың, топқа. Бірақ сен сол аудиторияны ұстау үшін қандай фишкалар қолдандың? Еркекті қоздыру үшін бізге осыны ашып айтып берші. Ең бірінші олар маған уақыттар өткесін әкеп берді, ойыншық член әкеп берді, бірақ оны дилда деп айтады. Дилда. Қолмен не істеп берші, ол барлығына түсінікті болу үшін. Кәдімгі андай член секілді, былайынан. Резиновый член. Резиновый член столға қойып қоясың, қатырып қоясың. Прям андай асты қатып тұрады. Жабысып тұрады. Жабысып тұрады. И сен минет жасайсың. И смазка береді саған, влажка береді. Барлық нәрсеңді былай қамтамасыз етеді басында. Сосын сен енді жоқ, соны қарашы, енді сен басында просто топикпен шортымен не қылдың. Саған ұнады ма? Билеген ер азаматтар қарап отыр ма саған? Кәдімгі түрін көріне ма саған олардың? Олар түрлерін жібереді, өздерін жаңағы жыныс мүшелерін тоже жіберетін. Бұтын, кәтчағын, саған жібереді. Бітіргендерін тоже жібереді. Немесе қоздырып атқан жібереді. Сондай. Немесе андайға қосылатын. Болады ғой, қосымша қосылуға болады оларда. Сонда қосылады да, сол кезінде көзінше сондай дрочить еткенін тоже көретінсің. Көзінше ол саған қарап, өзінің ісін бітіреді жаңағы жерде. Ал сен ол бітірткізу үшін іс-әрекет жасайсың. Сол кезде сен бірінші күннен бастап солай биледің ба? Бірінші күннен легкие движения, би, ән, сондай. Ағылшынша, орысша болмайды деді. Орысша, қазақша мүлдем ұмыт. Тек ағылшынша тыңдайсың.
басқа тілдерді тыңдасаң болады, французша деген секілді. өзіңді аймалап билеп жатсың ба? билейсің. Сол кезде стриптиз. ойыңа түсті ма, точно мен оператор болып кірмеппін ғой жұмысқа деген сияқты? Жоқ, оператор емес, маған модель деп айтты. Модель боласың. Модель. Сен ойлап тұрсың, мен модельмін просто деп, И мені Қазақстан СНГ көрмейді, короче, ешкім көрмейді деп тұрмын ғой енді. Просто билеп отырмын. Мен саған ұғым келді ма, еркекті қоздырып жатырмын деген? Көріп тұрсың? Көріп тұрмын. Осознание-то келді ғой. Қандай жұмысқа келгенін түсінген шығарсың дегенім ғой. Қандай жұмысқа келгенді шешініп тастаған кезінде түсініп тастадым ғой. Қай кезде шешіндің? Когда маған оператор айтты. Оператор айтып тұра ма сонда? Оператор айтты. Сөйлесеміз басында, ол келісесің ғой оператормен. Не болады саған, не болмайды, неге рұқсат бересің, неге рұқсат бермейсің, ой ол тұрады, көбірек ақша болсын десең, осылай істеуің керек. Осылай жайлап алып келеді ол да. Қазір құлағыңа сыбырлап тұрған андай нелер сияқты екен, шайтандар сияқты, дәл. Бүйтесің, сені қызықтырып больше, ақша түсіп жатыр, қарасай деген сияқты мотивация беріп тұрады ғой жаңағы. Сен оны тыңдаған сайын более жаңағыдай ашылып. Еще мақтайды ғой. Мақтайды. Бізде ең қызығы андай ғой, мысалға басқа ұлттарды қарасаң, керемет мақтау сөздерін жібереді да кәдімгідей. Сен менің андай көктегі айымсың, сондай неше түрлі еркелету сөздерін жібереді. Біз қазақтан ондай сөз естімейміз ғой. Қазақтың балдарынан бір еркелету сөз, тек жаным, ботам, бірдеңе, там банальный да былай қарағанда. Шетелдің ер азаматтары мақтайды, өте қатты. Комплименттер жібереді. Сен өзіңді ана жерде звезда сезінесің ғой, былайша. Еще қозып қарап тұрған еркек мүлдем басқа десейші. Басқаша болады. Сондай времялардың бір күні сол жаңағыдай шешінуді сұрады. Сосын мен де басында жоқ дедім, мен ойланып алайын. Ертесіңге дейін ойландым да. Мақұл дедім. Білмеймін неге келіскенін. Сен уже кеттің ғой, уже ана жақта уже сені қоздырып бәрі давай деп мотивациясын беріп жатыр. Ана жақта удивленный ер азаматтар деп драшкілеп отырған. Енді мына жерге тоқталайықшы, мынаны толық ашқан жоқпыз біз. Сен дилда дедің, Дилда, соны силиконовый член. Оны қойдың, минет жасадың ба жаңа жерде? Минет жасадым. Оны мысалы сен қызсың, девственница, да? Сен оны бұрын істеп көрмегенсің. Сон қайдан сен сол бір іс-әрекетті үйрендің ба? Не істедің, қалай істедің? Бала кезімде андай болатын, білмеймін, маған реклама ретінде андай. Ең бірінші андай порно шығады ғой. Сондай шығады, көрем. Сол жерде көргендерің бар? Көргем ғой, барлығын көргем. Бірақ мен сол кезінде таңғалатынмын, мынаны қалай жасайды, не үшін жасайды, не үшін қызық болатын просто маған. Кейіннен сол істеп көрген кезінде кәдімгідей олар айтады, сен более опытный сияқты істейсің. Қойшы. Опытный сияқты істейсің, біз таңғалып отырық, сен точно бірінші рет істеп жатсың ба деп сұрайды ғой. Соны айтам. Сен сонда қарашы, сен вниманияны жақсы көріп тұрсың ғой, саған қызығып, қозып қарап тұрса, сен ойната бересің. Хотя бұрын оны істеп көрмеген девочка-целочка болсаң да, сен ашылып, еркектер қызыққан сайын солай істедің, сосын жаңағыдай кезінде көрген, порнодан көрген жаңағы действияларың бәрін істедің. И сенің түр әлпетің қандай болды? Қоздырып қарап тұратын ба едің? Күлімдеп еркекке? Міндетті түрде күлімдеп оларға ағылшыншалап рахмет айтып, тағы да жіберші деп ағылшыншалап айтып, олардан побольше ақша жіберткізе алатын. Қылықтарыңды қосасың? Қылықтарымды қосам, Неге мен толық сұрап жатырмын, просто отбасылы өмірлері андай уже төсек қарым қатынасы дейінші, до такой степени қызық емес болып кетеді еркек пен әйелдің. Ер азаматы әйелінен, мысалы алшақта жүрген кезде видео сұрайды, ашық, енді өзінің әйелі ғой, жіберші десе, жаңағы келіншек ұялып, қысылып, не қылығын көрсете алмайды, не сол бір қысқа видеоны жібере алмайды. Мысалы сол қысқа видео дегеніміз жаңағы сенің көрсеткен движенияларың, шетелдің ер азаматтарына плавно қимылдайсың, билейсің, өзіңді аймалайсың, еркекті қоздырасың, ер азаматқа ұнайды. Вот, ұнайды, фантазиясы больше қосылып. Аспандап кетеді. Аспандап,
қозып одан сайын жаңағы жерде иә көрдің ба, сені жақсы көріп саған ақшасын жаңағыдай аямай беріп жатыр жіберіп ғой. жатыр иә. Әйтпесе мен таңда кіргенде оларда түн ғой. Оларда түн болғанымен қарамастан таңға жаңағы олардың таңына дейін мен жаңағы обедке дейін отырамын ғой. Олардың таңына дейін отырып, жарайды жаным, онда мен жұмысқа кеттім, қайтып келгесін тағы кіремін саған деп сөйтіп кәдімгідей әйелі сияқты, қызы Иә, сияқты, иә. жүріп жүрген қызы сияқты, иә, Иә. бауыр басып бауыр жаңағы жерде басып солай істейтін. бір бітіріп алды, бітті, бауыр басып қалды саған. Иә. Мен осыны айтамын ғой, мен не үйретемін да, ер мен әйелдің қарым қатынасын одан сайын жаңағы махаббатын жандыру, сол бір страсть өшіп қалған соң бәрін жандыру керек қыздаршы. Неге мен шақырып отырмын бір жағынан келіншектерге кәдімгідей инсайт болсыншы деп шақырып отырмын. Сен де келіп жатқан бір себебі сол. Ер мен әйелдің қарым қатынасы берік болса екен, сол кезде сенің еркегің вебкамщица, бодистка, эскортница, тағы любовница, тоқал ешқайсысына қарамайды. 100% мен сіздерге айта аламын. Просто еркегіңе қызықтау болсаң, жаңағы қылықтарыңды көрсетіп. Әртүрлі болу керек қой. Мысалға мен күн сайын девочка болып отырмаймын ғой, мысалға. Күн сайын бітіп, күніге бір нәрсе бола берсе, мысалға күніге макарон жей берсең, ішің пысады ғой, жегің келмейді, шығып кетесің. Сол секілді. Яғни неше түрлі қоянның, мысықтың мынандай нелерін алып, неше түрлі ролевой костюмдер, неше түрлі өнерлерін шығардым ғой. Мен ашыламай жүрген, шығарамай ішімде тынып жүрген нәрселерімнің бәрін экран алдында шығардым ғой. Еще әйелдік энергияң артқан сияқты ғой. Иә, сол кезінде артып бастады. Өзіме более уверенно болып бастадым ғой. Ана костюмді кигенде еще өзің соска болып тұрсың. Соска сезінемін. Кәдімгідей айнаға барып алып 1 сағат тамсанамын ғой өзіммен. Ол жігіт жаңағы вебкамнан бөлек өзім айнаға барып тамсанатынды шығардым кәдімгідей. Иә, маған енді оның полностью минус болды деп айта алмаймын, енді плюс жақтары, сондай жақтары болды. Сенің әйелдік энергияңды арттырды, өз-өзіңе деген сенімділігіңді арттырды. Өйткені ана костюмчик, мен айтамын ғой, ролевой костюмді киіп, айнаның алдында билеп қарашы өзіңе деп ше, өз-өзіңе деген махаббатың артады. Өйткені күнделікті біз халат, орамал болмаса да шашымызды түйіп алып жүре береміз, ана боқпен, сідікпен арпалысып, бала шағаны деп. Пожалуйста, киш алда ки костюмчикті, оны сен өз ер азаматыңа киіп жаңағыдай әртүрлі бір техникаларды көрсетесің, әртүрлі қыз боласың, бір күні девочка, бір күні зайчонок, бір күні медсестра, тигрица, кошечка, неше түрлі. Әртүрлі болғасын оларға побольше, қызығырақ болады. Олар да өзінің ойындағы фантазиясын айтатын шығар. Оған дейін тек бақылайтын, давай мынандай істеп көрші, мынандай істеп көрші. Енді мен жаңағындай девственница екенімді біледі, бірақ маған болатын нәрселерді айтатын. Мысалға бізде full фетишизм деген нәрсе бар ғой. Ол білмейтін адамдарға айта кетсем, ол мысалға табанға қызығатын адамдар ғой. Аяққа, табанға, аяқтың жаңағы башпайларына деп айтады ғой. Сондайларына кәдімгідей просто көрсетесің камераға. И сонымен бітіретін адамдар ғой, настолько ше. Вот фантазиялары да. Әр еркектің өзінің фетиштары болады. Яғни қызығушылықтары, төсектегі фантазиялары. Тағы да түсіндіріп өтейін сіздерге. Сондай жақтарын сұрайтындар болды. Одан бөлек неше түрлі көп нәрсе сұрайтын. Ең андай есте қалғаны жаңағы дилдаға шашымды орап минет істеп берші дейді ғой. Ең маған ауыр тиген сол болды. Өйткені мен үшін бағалы нәрсе. Шашымды көрдің ғой. Шашым бағалы жерім, и маған сол нәрсені айтады. И мен тұрамын да, жоқ деймін. Қайта жоқ деймін. Ол ақша жібереді, бірақ жоқ деймін ғой. Жоқ деп жүрдім бір аптадай. Жоқ деп жүрдім. Ол үй тұрында оператор айтты. Давай ақша алып қалайық, осындай істей салсан ештеңең кетпейді деп. Шашыңды жуа саласың ғой, не болды деп, сөйтіп айтты. Сосын мен онда айттым, крупный сумма сұрадым. Жібер дедім, $1 алып. Сөйтіп, сосын ол келісті. Қанша күннен бері енді өзі өтініп жүрген нәрсесі ғой. Мен айтамын ғой, басқа адамнан өтінші. Жоқ, мен сенікімен көргім келеді, именно дейді ғой. Саған келгенде сол фантазияны көргім келеді деді. Сосын соны қайталадым, крупный суммамды алдым. Сондағы сен өзіңнің бір жағынан өзіңнің құныңды көтерген сайын еркекше, еркек
Сені қалаған еркек любой сумманы сенің алдыңа шашып беруге дайын, иә? Тауып беруге дайын. Лишь бы оның сол бір фантазияларының несіне көрсетсең, иә? Айтып отырмын ғой, мен бекер қылықты бойжеткенде де айтпаймын, андай еркек қозып тұрған кезде сұра. Әйелдерге де айтатыным сол. Еркек қозып тұрма, сол моментте сұра. Добрый болады. Сол моментте. Добрый болған кезде қол ашық болады ғой. Иә. Бітіріп болғаннан кейін сұрайды ғой бұлар ше. Мама. Тағы бір инсайт кетті мына жерде. Иә, сондай моменттерде сол нәрсені жасап көрсеттім. Одан бөлек вебкам негізі оңай сияқты көрінуі мүмкін. Просто келдің, компьютерді аштың, билеп бердің, болды. Жоқ. Одан бөлек менде психологиялық ауытқулар пайда бола бастады. Қандай? В то же время енді андай өзімді уверенный сезінсем, өзімді опустошенный сезінетім. Босап қалған болады ғой. Ешкім емес сезінетім. Өйткені жалғыз өзім андай қылып, біртүрлі ғой енді былай қарасаңыз. Қараш, камера қосылған кезде өзіңді жұлдыздай сезінесің. Барлығы қарап отыр, тамсан отыр. Өшкеннен кейін өзің ешкім емес екеніңді сезінесің. Сол бір внимание жоқ өмірде. Актриса сезінесің ғой. Актриса ойнайсың. Кейде тіпті сол өмірге кіріп кететіндей болып тұрасың. Өмірде виртуальный өмірге. Виртуальный өмірге. Өмірде тіпті айтып қалайын деп қалған сәттерім болатын. Сол вебкамдағы аты жөнімді. Сонша кіріп кеттің, иә? Кіріп кеткен. Сол әлемге. Иә, одан бөлек мен қатты ауырдым. Өмірімде негізі олай ауырып көрмегенмін. Қатты ауырдым. Бір 3 күнге жатып қалдым, температурам өте үлкен болып. Ешкім көмекке келмейді. Мен біреуге айта алмаймын оны. Не деп айтамын? Ауырып жатырмын. Қатты жалғыз сезіндім. Жалғыз сезіндім сол кезінде өзімді. Одан кейін администраторға айттым. Осындай, мен қасыма қыздар керек деп сөйтіп қыздар жіберді. Олар да вебкамщицалар? Иә. Бізде қыздар көп па? Вебкамда жұмыс жасайды. Сол жаңағы мен барған агентство, компанияның өзінде 300-де болды. Енді ойлай беріңіз, Алматының өзінде өте көптеген агентстволар, компаниялар бар. Алматыдан бөлек басқа қалаларда толып жатыр. Қазақтың қыздары өте көп. Өте көп. Вебкамда жұмыс жасайды. Вебкамда жұмыс жасайды. Өйткені сол бір ақша, сол бір оңай жұмыс тартады өзіне қарай. Енді оның бір плюсы, бодиға қарағанда, эскортқа, проституцияға ешкіммен сен контактқа бармайсың ғой. Сол жағы плюс болады. Девственницаларға әсіресе вообще в целом. Енді қара, сен девственницасың. Бәріне түсіндіріп айтайын мына жерде. Сен вибраторды тек сыртқы клиторды уқалау арқылы қоздырасың еркектерді. Бірақ вебкамда неше түрлі модельдер бар. Ішіне кіргізіп жатады жуанын, жаңағыдай ұзынын, өте развратно билейтін қыздарды мен көрдім, барлығын көріп, зерттеп, сондықтан айтып отырмын. Мен де қазақтың қыздарын көрдім, өзін жаңағыдай соншалықты аузына тығып, шығарып, жаңағыдай қайттан жаңағы жеріне, яғни оны требует көрермен, шетелдік ер азаматтар аузыңа тықта, артқы тесігіне тық деген сияқты. Ол соншама ақша сұрап отыр, жарайды, ақша салсаң мен соны істеймін деп істеп отырған қыздар бар. Ендігісін мен айтайыншы, ол қыз девственница болсын, болмасын, мен түсінемін, оңай ақша, бірақ өмір бақи сол бір интернет әлемінде сенің белден төмен бүкіл жерің көрініп сақтаулы қалады. Дұрыс па? Сосын мен басқа да осы камерадан тыс басқа да вебкамщицалармен сөйлескенде өмірде қатты қорқып жүресің дейді. Сол бір видеоларың шығып кететін дейді. Солай ма? Сол бір қорқыныш бар ма? Әйтпесе енді маскүнем келмейтін едім ғой. Өзім үшін емес. Өзім мен хейтті қабылдай аламын, мен өзімді білем. Отбасым үшін, отбасыма енді ондай сөздер келмесін деген секілді. Оған дейін ойланбадым ба дейтін адамдар болады, әрине, осуждать етіп, әке шешең ойламайсың ба оған дейін, болғаннан кейін несін ойлап отырсың деген секілді. Енді ол кезеңде мен ақымақтығым ғой, былайша айтқанда. Оны білмеуім, яғни мен білген жоқпын, то что ол солайынан сақталады. Олар айтты, сақталмайды мүлдем. Сақталмайды деді, Сақталмайды, эфир сақталмайды. Және де андай СНГ елдері мүлдем көрмейді деді. Мүлдем көрмейді деді. Сол нәрсеге сеніп жүрген ғой. Жаңағы сіз айтып өткен вибратор туралы айтсақ, мысалға
танымал веб-камщицалар бар ғой. Олар розовый лавенсын қолданса, дестинсаларға побольше доми деген түрі бар. Сондай түрін қолдандырғызатын да. Ода тоже ақша салса, вибратор жұмыс жасайды. Солайынан, Ақша салса, ол жұмыс жасайды. Жұмыс жасайды. И өзінің скоросттары бар еще. Скоросттар. Қанша қымбатырақ ақша салады, ол скоросты да нормально болады. Еще бар ғой, бір жағынан жаңа сенің қылығыңа, актерлық шеберлігіңе де байланысты сияқты. Бір қыздарды мен неше түрлі көрдім. Айттым ғой, қазағы да бар, басқа ұлты да бар, қыздарды ше. Біреуі эмоциясы аз болса, айтып тұрмын ғой, рейтингте төмендеуді, қайсының эмоциясы мықтырақ, сол рейтингте жоғары тұр. Көп көрермен. Ня деп ше, жаңа девочка рөліне еніп, қатты қозып отырған сияқты бір стимуляция жасап жаңа жерде, Сенде стимуляция бола ма, шынымен қозасың ба? Стимуляция болатын. Өтірік? Өтірік жасаймын, өтірік қозыватқан адам жасап. Сосын жаңағындай вибраторды мен клиторыма жақындатып істемейтінмін. Жақындатқан секілді оларға камераға көрінеді. Өтірік мен солай жасаймын. Және де золотой дождик деген бар ғой, сондайды мен шприцқа су. Ойбай, осы жерін айтайын. Осыны золотой дождь деген не дей бермей, Гуглға кірші, қаным түшпей. Осы қазір жазады комментарияға, білем. Яғни еркектің фантазиясын одан сайын ояту үшін шприцпен су құйып аласың ба ішіне? Жоқ, шприцке су құйып алам. Оны маған операторым айтты. Өйткені операторым енді маған дейін де қыздармен жұмыс жасаған ғой, модельдермен. Айтты, сен егер андай қозып бітіре алмайтындай болсаң, сен енді өтірік істейтінін білем ғой мен дейді. Сол үшін шприцке су дайындап ал, солайынан қасыңа тығып қоясың, камераға көрмейтіндей болып. Инесін алып тастап, инесін алып тастап, и сосын андай вибратормен істеп жатқан сияқты, соңына қарай бүйтіп білдіртпей су шашасың, сен бітірдің деген секілді. Білдіртпей істейсің, Білдіртпей істейсің. Олар байқамай қалады. Камераның көрсетпейтін бөлігін істейсің ғой, былайша айтқанда. И олар довольные такие, да, то, что сен ойлап жатыр. На самом деле сен вообще қатысың жоқ оларға, сондай секілді. Сүй алмай жүрген қатындарға жақсы болды ғой мына бір идея. Қалай сүйем, байым сүйіп бер деп айтады, сүйіп бер деп айтады. Осылай жасайса ше, бір шама шприц өтетін болды. Аптекадан саудасын жақсарды. Сондай оператор негізі өте жақсы адам болды. Орыс болды, бірақ Қырғызстанның орысы, Бішкектің. Бішкекте 3 офис бар сондай. Көбінде Қазақстанның модельный агентстволар, жаңағы вебкамның агентстволар, сол Қырғызстанмен побольше жұмыс жасайды. Сосын біздегі бастықтар көбінде Қырғызстандікілер сондайлар. Сосын саған түсетін ақша қай жаққа түседі? Каспийге ме? Мен ол жағын қатты білмеймін. Кім саған ақша береді? Администратор. Өзі алып келе ма, түсіріп алып келеді. Яғни ол жерде одан да көп болуы мүмкін. Одан көп түседі ғой, көп түседі. Олар 60%-ын ұстап қалады, 40%-ын саған береді. 60%? Потому что сенің за жилье, за то, что они предоставляют там удобстволар, мысалға жаңағы айтып өткенде смазка, керек кезінде делдаңды әкеп береді, керек кезінде влажный салфеткаң бітеді ма, нең бітеді, соның барлығын әкеп беріп, жасап беріп жүретін. Сонда қарашы, примерно сен қаншасы 6 сағат істейдің, қанша таптың сонда? Бір айда $2,500. Бір айда $2,500. Сонда бір сенің 6 сағаттық жұмысын қанша? Әртүрлі ғой, бүйтіп айта алмаймын. Кейде андай добрыйлары кіріп қалады, просто так ақша жібереді, шығып кетеді. Кей кездері вообще жібермей, онша аз болатын күндері де болатын. Сондай. Яғни табыс барынша десейші, баршылық табыс, бірақ жеңіл жұмыс сияқты. Бірақ ақшасы да жеңіл кетеді ғой оның бір рахатын бүйтіп мен көре алған жоқпын. Осыны мен ше талай естідім. Рахаты көрмейсің, бір кетіп қалады, просто қайда кеткенін білмей қаласың. Сосын ше ұйқы дұрыс болма. Мен саған дейін де басқа қыздар, просто олар мына жерде ашық айта алмады да осы әңгімені, бірақ маған өзіме айтып берді. Күн мен түнің ауысып кетеді, біріншіден. Сосын ұйқың түсініксіз.
жеңіл ақша тапқаннан кейін ұйықтай бересің, тұрасың, керек өзіңе хотелкаларыңды аласың, ақша құнсыз деді, сен айтқандай. Қалай жеңіл келді, солай жеңіл кетеді деді. Сосын екіншіден уже ақша қалтаң қалыңдаған сайын неше түрлі жаман қызығушылықтарға бас ет. Біреуі ішіп кетсе тоқтамай, біреуі меф иіскеп, тағы да басқа жаңағы өз денсаулығына өзі зиян келтіріп дұрыс жолдан керісінше жолға түсіп кететіндер болды. Мен бірақ ондай жолдарға түскен жоқпын, шыны керек. Ондай бүйтіп сол жұмыс істеп жүрген кезеңдерде бүйтіп ішіп немесе шегіп, ондай еш бір әуестігім болған жоқ. Бірақ психологиялық тұрғыда өте қатты ауыр болатын маған. Мен біреуге айта алмаймын қандай жұмыс жасайтынымды, сұраса өтірік басқа нәрселерді айтып жүремін, андай өзімді шаршаңқы сезінетінмін. После эфира өзімді шаршаңқы, энергияң бәрі кетіп қалған секілді. Өйткені анау ер адамдар алады ғой, былайша айтқанда, энергияны алады. Енді 6 сағат. Сен энергияны ер азаматтар алады дейсің, конечно, 6 сағат. Біздің әйелдер 10 минуттың өзіне энергиясы таусылды. Бітіресің ба, бітірмейсің ба? Жоқ, ерте тұру керек еді деп бастайды. Жаңағы жерде Енді қарашы, біз сенің жұмысыңа тоқталдық та, енді өзіңнің жеке өміріңе тоқталайықшы. Азаннан түске дейін жұмысыңды жасайсың, ұйықтап аласың. Одан кейін сендегі жеке өмір, жігітің, достарың болды ма? Достарым болды. Көп қыдыратынмын кешке қарай. Түнге дейін андай қалып, таңда жұмысқа андай зауқым болмай оянатынмын да. Ұйқым келіп, ұйықтап қалған моменттерім болатын. Сосын штраф деген нәрсе болатын бізде. Ұйықтап қалсаң ба? Ұйықтап қалсаң штраф. Ауырдым бірдеңе деген жағдайларда ғана болмаса. Сосын өзіндік правилалары болды. Прямой эфирде мысалға қан көрсетуге болмайды. Не көрсетуге болмайды? Қан көрсетуге болмайды. Во время месячных сен былайша айтқанда тек развлекать етесің и адамдарға айтасың ғой, менде месячный осындай болмайды дейсің. Олар түсінеді. Одан бөлек банан секілді түрлі тамақтарды сексуальный тұрғыда жеуге болмайды. Да? Неге? Блокқа салады. Өйткені енді тамақ оларда киелі ғой, былайша айтқанда. Неше түрлі фетиштары бар ғой еркектің. Фетиштары болғанмен блокқа салып тастайды. Или именно сол бір сайтта болмайды ма? Тамақпен ойнатуға. Енді мен жұмыс жасаған сайттарда болмайды. Мүлдем болмайды. Блокқа салып тастайды, ақшаны да аламайсың, страницаны қайтара алмайсың, солай болады. Сондай правилалар болатын, тоже түсіндіретін ондай нәрселерді. Одан бөлек оператор тексеріп тұратын, звуға қалай, несі қалай, колонкаң қалай қосылып тұр деген секілді. Сол ережелер, сол ережелер. Жеке өміріңе оралайық. Жеке өмірге оралғанда. Не қыдырасың, сонда достарың көп, ұл балалар, қыздар, барлықтарың бірге қыдырасыңдар, клубқа барасыңдар, кафеге, қай жаққа, не істейсіңдер? Таңға дейін не істейсіңдер? Ол кезеңдерде клубқа бармайтын, былай жүре беретін едік қой. Жастық, сол бір энергиямен. Энергиямен жүре беретінбіз, бірақ азында жұмысқа шаршап тұрасың. Арасында енді үй ішіміз андайды, мысалға отбасым сұрайды, жұмысың қалай. Сондай моменттерде өзіңді сәл кінәлі сезінесің, чувствование болады отбасыңның алдында деген. Сенің отбасың, сен айтып өттің, сенің әкең де қатал, шешең де қатал, одан бөлек бауыр, бауыр, туған туыстарың дейікші, бір сөзбен айтқан кезде бар. Барлығының, мен сені қай жақтан екеніңді айтпай ақ қояйын, бірақ кәдімгі қазақтың салт дәстүрін ұстанған сондай отбасыда дүниеге келдің. Сен біліп тұрсың, мынандай қадамыңды білсе не боларын, біліп тұрсың ғой. Сонда қалай қорықпай барып тұрсың деймін да, мына қадамға. Сен қорықпайсың ба, бір күні шешең мынау не деп саған алдыңа телефонды былай көрсетеді деп қорықпайсың ба? Немесе әкең? Қорқыныш болды, бірақ данный момент жоқ. Қазір қорықпайсың? Жоқ. Неге? Олардан да көңіл қалу болған ғой. Былайша айтқанда енді олармен де қарым-қатынасым бала кезден керемет болды деп айта алмаймын, жаман да болды деп айта алмаймын. Қыспақта да ұстады, біраз не істейтін да бұзықшылығымды да білетін былайымша ше. Үйіндегілер.
былай ашып айта аласың ба кім деген сияқты мамаң ба қазір түсінбей отыр ғой көбісі. Иә. Енді ата анамда бала кезден бірдеңе білдірсең ұрып соғу болатын ғой, былайша айтқанда. Қол көтереді. Қол көтеретін, иә, қатты. Анаң да ұрады, әкең де? Жоқ, әкем ұрмайды. Аха. Әкем бөлек тұрады ғой. Бөлек ажырасып кетті, иә. Қай кезде жұмыстан шығам деген шешім қабылдадың? Осы вебкамның темасы Қазақстанда хит болып кетті ғой. Иә, Белгілі бір адамдар, блогерлер шығып. Сол кезеңде мен өте қатты қорықтым. Мен де танымал болып кетемін ба, осылайынан отбасым бұзылып осылай қалады. хиттің астында қалам ба деген сияқты, иә. Ол кезеңдерде тіпті үй ішім өлтіріп тастайтын шығар деген ой болды. Сол кезеңдерде қатты қорқыныш болды. Сол кезде осознание келген сияқты саған? Иә, осознание келді. Және де жаңағы айтқандардың бәрі өтірік. Прямой эфирлар сақталады екен. Және де фотоларын тұрады интернетте. Енді сен көзің жетті ғой, басқалары шығып кетті ғой, солай, иә? Мен біреу емес бірнеше қыздарды көрдім, солай шығып кеткен. Ойбай, мына жерде істейді екен деген сияқты ше, слив жасаған ше. Сен көрдің. Қандай хейттің кетіп жатқанын, қалай қиын ол қыздарға да. Содан кейін бірден шығамын деп шешім қабылдадың. Шығып кеттім, иә. Шығып кеттім. Кәдімгідей жұмыс жасап жүрдім, нормально. Кейін қайтадан оралдым ғой. Қайтадан оралу болды. Бірақ неге? Бір аптаға ғана. Жоқ, неге деген бірінші сұрақ. Қайтадан оралдың. Мынандай болады ше, адам жеңіл ақшаға үйреніп қалғасын шығу өте қиын болады екен. Жеңіл ақша арбап тұрады. Сен ана қиналып жасамайсың да, одан кейін сол жеңіл ақшаға тартып тұрады. Сосын мен бірақ ол агентствоға емес, басқа агентствоға бардым. Ол агентствоның ерекшелігі, мына агентствода мысалға жеке үй береді, сондай еді ғой. Бұл агентствода қыздар как общага сияқты тұрады. Жұмыс жасайды. Жеке өздерінің охраналары бар. Андай есікті тек андаймен ашады, например, қарап, бүкіл жерде камера тұрады. Сондай дом бар. Именно домның белгілі бір этаждарын алған, и сол домның адамдарын барлығы біледі екен. Сол жерде сондай қыздар істейтін. Ол домдарды примерно біліп жатыр ғой, бәрі қай домдар екен да жерде ше. Барлық бодисткаларда, жаңағы эскортницаларда. Жоқ, ол жақ емес. Арбат жақ болды ғой. Бұл қыздар ашық екен, ақ көңіл, бәрін айтып салады. Вот сол жақ болды. Одан кейін ол жақтың бір ерекшелігі аккаунтты өшіріп тастаймыз деді ғой. Полностью. Жоқ, ол жақта реально өшіре ме екен? Өшіреді екен. Өшіріп тастады. Мен қалай шығып кеттім? Өшіріп тастады. Мен ол агентстводан мүлдем слив болған жоқ. Ештеңе болған жоқ. Іздеп көрсең мүлдем ештеңе шықпайды. Біріншісі ше? Біріншісінен шығады ғой. Тұр, иә? Иә. Операторға жалынып жазам, түсіндіріп жазам, өшірші деп администраторға айтамын, өшірмейміз дейді ғой, өшіре алмаймыз, бізге болмайды деп айтады. Талай қыздарды көрдім мен. Уже тұрмысқа шықты, бала шағалы болды. Сол жаңағы әлі қорқыныш мысалы да, өшірткізейін десе, өшірткізе алмайды. Өмір бақи сол бұрынғы өмірі қалып қалды ғой, таңба сияқты. Бір қызды білем, тұрмысқа шығайын деп отырған жерінде, аппақ көйлек, жақсы жерге тұрмысқа шығайын деп дайындалып тұрған жерінде жігітіне өзінің құрбысы алып келіп жаңа видеоны көрсетеді ғой. Жігітінің хабары жоқ, білмейді да, мысалы бұрынғы өмірін. Сүйіп екеуі бір қанша жыл жүрген, екеуі сүйіп қосылайын деп тұрған жерінде той күні көрсетіп тұрған видеоны. Ана қыздың өмірі той тоқтады. Жігіт, біздерде жігіт айтып отырмын, жігіттер бізде енді қызық, күшті. Пленкаңа қарайды, өткен өміріңе бәріне қарап отырып ше деп алады. Яғни өзіне емес, үй ішіне. Өзіне қарамайды бірақ. Требуешь соответствие келмейді. Өзі бірақ кірмеген тесігі жоқ, жүрмеген жолы жоқ қой. Ана пәк қыздардың бәрін құртты, пленкасын алды, целкасын алды, тастады, біреу аяғын ауыр қылып тастады. Ер азаматтарға сот жоқ. Ол өйткені ер бала ғой. Қоғам болады. Қоғам мақтап алады да, еркекке все можно. Әйел адамына келген кезде, сен 1901 жылы бір жігітпен сүйісіпсің деп ше, оған дейін докапываться ететін ер азаматтар өте
көп өздеріне, бірақ қарамайды, өкінішке орай. Сол тұрғыда сіз айтып отқандай кейінірек андай сюрприз болып шығып тұрмасын деп бір жігітпен араластым, өте жақын араласып бастадық. Өте ұзақ дос болдық біз бірінші. Дос болдық, оның қызы болды, ол времяларда қайтадан айырылысты қызымен, сол жақсы дос болып жүрдік. Сосын оған келемін де сұрақ қоямын, сондайға қалай қарайсың деген секілді, жайлап сұрап бастаймын, сондай деген кезінде ол айтады, кешірімді тема ғой, нормально, ештеңе етпейді, енді қателеседі ғой деген секілді. Басында маска киді сондай. Сосын мен уақыт өте келе сеніп болған, айттым ғой, осындай. Айттың ба? Айттым. Қалай бар? Айттым. Тіпті көрсеттім де. Жақсы көріп қалдың ба ол жігітті? Жақсы көріп қалдым. Сосын ол түсінем болды, оның ештеңесі жоқ, адамдар қателеседі, ештеңе етпейді, осындай деген алдау сөздер болды. Содан кейін сол бала күшті обещать етті, ой, түсінем ғой деп ше? Түсінем ғой. Отбасымен таныстырулар болды. Одан кейін сол жігіт мен қыздығымды алды. Сен видеоңды көрсеттің біріншіден, жақсы көріп қалдың, сеніп қалдың оған, заботасына, саған деген махаббатына, құрметіне. Бірінші айттың, вебкамда жұмыс жасағаныңды, бірақ айттың, мен қызбын дедің, айттым, қызбын дедім. Ол кешірімді дедің. Бәрі осы жерде түсінікті болу үшін ашып айтайықшы. Кешірімді. Ең бастысы қызсың ғой, мен сені аламын бәрібір деді, Сосын сен одан сайын оны жақсы көріп кеттің. Не деген ер азамат мені түсініп тұрған деп ше. Сөйттің да, жүрегіңді ашқаннан кейін аяғыңды аштың. Рас қой? Карталар. Жоқ, рас қой, енді ссылкаңды сол жігітке бердің ғой, дұрыс па? Қыздығыңды дейікші. Одан кейін сол уақыттар өте берді. Бізде қарым-қатынас басында өте керемет болды. Неше түрлі уәде сөздері, ухаживаниясы, барлығы өте керемет. Ешкімнен қызғанбайды, бүкіл нәрсеге рұқсат етеді, сондай болып жүрді. Уақыт өте келе жайлап басталды. Неге қысқа киесің? Достарымен араласпа, етпе, сөйтпе, мынаяққа шыққанды қаламаймын. Кешкі 9-дан кейін шықпа деген болды. Подругалармен болсын, вообще ешкіммен шықпа. Мен сені алайын деп отырмын ғой, мен сені алайын деп отырғасын уайымдаймын саған. Осындай. Маған похуй болса мен айтпайтын едім ғой деген әңгімелер кетті. Конечно. Сондай алдау сөздер. Мен енді ақымақтығым ғой сол кезінде. Хотя сен бұрынғы өміріңді айтпай тұрған кезде, және де өзіңнің қыздығыңды бермей тұрған кезде, ол басқа болды. Келісесің бе? Қалай ашылдың? Бірінші ғашық бола бастадың қатты, ашылдың, бұрынғы өміріңді айттың, және өзіңнің пәктігіңді сыйладың, Одан кейін оның 100% көзі жетті сен оған ғашық екеніне, и бізде бека шықты, бека типті еркек, абьюзер, тиран, оказывается, да? Резко агрессивностін көрдім, резко ашуланады. Тек маған емес, ондай агрессивностін отбасына да көрсетеді екен. Қатты ашуын. Енді отбасына болғанда өзіне кішкентайларға, үлкендерге ол идеальный такой. Одан асқан керемет жан жоқ. Өйткені барлық былығы біткен кезінде үй ішіне айтқанның өзінде үй іші ақтап алды ғой оны. Ақтап алып. Онымен қарым-қатынас тоқтады. Оның изменасына, еще измена жасады. Уақыт өте келе оны біліп қойдым. Одан бөлек внебрачный баласы бар екенін білдім. Солардың барлығын. Артқы былығы шықты. Артқы былығы шықты. Бірақ хотя ол саған бөліскен жоқ қой. Бөліскен жоқ. Разница только в этом. Я же говорю, мы разные. Ол сүйем күйем дейді, бірақ ол ішкі жан дүниесін саған ашып бөліспейді ер азамат, бұрынғы былығын, какой он конченый, он не показывает. Айтпайды. Көрдің ба? Біз айтамыз ғой, біз айтқымыз кеп тұрады. Сонымен сондай нәрселерден өттім. Оның үй ішіне де айттым. Оның үй іші де естіді. Оның үй іші оның бұндай ситуацияларын біраз көріп тастаған секілді, өйткені қарапайым нәрсе деп қабылдады. Қалыпты жағдай. Ол жігіт маған тұрды, сен екеуің келісімдерімен болған ғой,
осындай ғой деген темалар кетті да. Екеуің бір-бірін жақсы көрдіңдер, осындай қылдыңдар. Саған бақыт тілейміз. Осындай әңгімелер кетті. Саған бақыт тілейміз. Бізді қарғыстамай қой, осындай деген секілді. Ол жігіт қателеседі ғой, ештеңе етпес. Жаңағы сестраларының өздері андай. Менің күйеуіме де сенбеймін 100%. Еркектің бәрі сондай ғой. Измена жасайды ғой. Ештеңе етпейді, отбасына қайтып келеді. Осындай. Сенің бір қателігің тұрмысқа шықпай қалғаның деді ғой маған. Мен қазір шүкір айтамын, тұрмысқа шыққаным. Ол кезеңде енді сәл өкінгенім болды. Сондай бір тұрмысқа шыққанға дейін беріп қойдым ғой деген секілді. Не істеймін, кімге керекпін деген сияқты. Иә, сондай. Өйткені саған мамаң айтты ғой, сен кімге керексің болды. Енді оған дейін де ол айтты ғой. Ода болды ғой. Сен қыз болмай қалдың, енді сен кімге керексің? Сен осындайдан өткенсің ғой, сен осындайда жұмыс жасағансың, сен кімге керексің? Тағы да біраз артық әңгімелері болды. Жігіт па? Иә, жігіт. Сен кімге керексің енді, сен кім алады? Иә, сен бұдан кейін шлюха болып кетесің. Жаңағы енді оның былайша айтқанда размері де үлкен болды да. Менікіндей таппайсың. Осындай нәрселер, әңгімелер болды. Мұңайып отқан жерде күшті еді ғой, размер ненің размері. Мұңайып бүйтіп ойланып кеттім да жаңа жерде. Иә. Оныкі бір жағының размері де үлкен ғой деп қалай кеттісің бе? Жоқ енді, жоқ. Как оно есть айтып отырмын ғой. Сонда, значит, өз аузыңнан шығып тұр, сенің размерің үлкен деп айтып бердің, комплимент оған. Ол өзін и так та біледі ол бұрыннан. Айтпақшы, біздің қазақтың жігіттері сызғышпен жүретін еді ғой, ұмытып қалыппын ғой. Иә, сондай. 19-15 деп ше. Басқа ойламайды, басқа проблема жоқ. Сызғышпен жүреді. Главное, любой еркек тоқтатып сұрашы, өзінің размерін біліп тұрады. Хотя біз өзіміздің бұтымыздың екі бұттың ортасында қарауға ұяламыз ғой, біз инабаттамыз да, а бұлар размеріне дейін жуандығы, жіңішкелігі бәрін біледі. Салыстырады ғой. Они обожают себя. Вот. Самооценканы қайдан, кімнен үйренемін десең, қасындағы ер азаматтың жанында жүрген еркектерге қара да, қалай өзіңе ғашық болу керек, үйренесің. Иә. Менікіндей размер таппайсың деді ма? Иә, деді. Көп нәрсе айтты, сондай самооценкамды түсіретін. Сен не дедің сол кезде? Мен ештеңе деген жоқ. Ол кездерінде соңына қарай ашуландым. Мен айттым, мен бір күні танымал болып кетемін да, өзімді жақсы көретін, өзімді бағалайтын ер азаматқа тұрмысқа шығамын, және де бақытты өмір сүремін, бала шағам болады. Сен сол кезеңдерді өз көзіңмен көретін боласың, әлі-ақ алдыма келесің дедім. Айттым. Бірақ алдыма келмесең де болады, сырттан-ақ бақылап жүре берші дедім. Күшті айтыпсың. Иә, сен бермеген махаббатты, сен рұқсат етпеген нәрселерді ол рұқсат етеді, и қасында алып жүретін болады кез келген нәрседе. Сен ұқсап әйел үйде отырсын, еркек добытчик, еркек не істесе де көну керек. Иә, көну керек. Ода сондай болатын ғой, менің жеңгем көнеді, ештеңе сұрамайды. Қайда жүрсің деп ағамнан сұрамайды. Үйленген олар уже бала шағалары бар. Сен кімсің менен сұрайтын дейді ғой. Мен енді сұрайтынмын да, қайдасың, не істеп жатсың? Видеозвонокпен звондаймын. Ол ондай қатын алады өзі. Қатын деп целка алады да, целочка девочка. Қатипаш десең. Иә, қатипашты алады, үйіне отырғызып қойып, саған звондап тұрады ол. Қалайсың, помнишь, мен размерімді деп ше, үлкен еді ғой деп ше. А сен ол кезде уже вообще здрасте, приехали, вот то. Сен қазір ол еркектен ойбай айырылыстың, жұмысыңды тастадың, иә? Жоқ, онымен қарым-қатынас бастағанға дейін тастаған ғой мен. Жоқ, енді мен былай айтып келатырмын ғой, сен жұмысты уже тастадың, вебкамда жұмыс жасамайсың, абьюзер жігітіңді тастадың. Қазір сенде қалай жағдай? Не істеп жүрсің? Қазір оқимын, жұмыс жасаймын. Кәдімгі қарапайым жұмыс жасаймын. Ондай бір бұрынғысынша емес. Ондай жеңіл ақшаға. Ауыр болса да, адал жұмысымды жасаймын деші? Иә. Ауыр болғанда енді бір қатты физически ауыр емес қой. Жоқ, енді вебкаммен салыстырғанда енді более ауырлау ғой? Иә. Потому что адал ақша всегда еңбекпен, бейнетпен келеді ғой. Оңай ақша күтпеңдер, қыздар, оңай ақша оңай кетеді, иә? Иә. Осы жерде сұрақ қойғым келеді. Осы жылдарды артқа қарай оралтатын болсақ, сол бір жұмысты қайта таңдайтын бе едің, сол бір қадамдарыңды?
жоқ, қайтадан өмірді қайта сүру керек болатын болса, енді барлығымыз өмірімізді өзгертер едік деп ойлаймын. Ол ер азаматпен де таныспас едім, қарым қатынас бастамас едім, ол жұмысқа да бармас едім. Мені бағалап тұрған адам сол кезеңде көретін едім ғой, ол кезеңде көрмедім мен. Ол кезеңде оны төмен санадым ғой, былайша айтқанда. Сол істеген жұмысыңды өкінесің ба жасағаныңа? Қазір жоқ, кезінде өкіндім. Қазір тек өткенім ретінде қабылдаймын. Сынақ болды, содан өттім, болды деген секілді. Ал бірақ бүйтіп өкініп, өз-өзімді кінәлап, чувство вины сезініп, өз-өзіммен ондай жоқ, мүлдем. Сені көріп отырған қаншама жас қыздар бар, бой жеткендер. Оларға қандай ақыл кеңесіңді берер едің? Ең алдымен, мен жалпы мектептің программасына осы психология және де вообще в целом осындай сабақтарды қосқанын қалаймын. Жыныстық тәрбие, икигай туралы, сол туралы үйреткендерін қалаймын. Өйткені мысалға бізде көп қой өзінің мамандығымен жұмыс жасамайтындар, өзінің не қалайтынын білмейтіндер, өзінің қандай адам іздеп жүргенін білмейтіндер, немесе мен секілді ойында басқа қарым-қатынаста, бірақ басқа қарым-қатынасты таңдайтын. Яғни бессознательно түрде таңдап қояды сондай. Хотя ойында керемет отношениені қалайсың, бірақ өзің осознанно оған дайын емессің да, өз-өзіңді. Оған лайық көрмейсің, немесе ондай отношениені скучно көресің ғой. Енді типа драма керек, саған боевик керек, сондай бір аңсап тұратын. Сол нәрселерді қосса деймін, үйрететін. Мен жалпы құрбыларыммен бөлісіп жүремін. Осындай деп өзімнің білетіндеріммен. Мүлдем менде андай жоқ, зависть, андай қысылып қалу, бірдеңе мен ғана біліп қалайын деген нәрсе жоқ та. Енді өзімнің фишкаларым бар, енді оның бөлек айтатын жерлер болады, айтпайтын жерлер болады ғой енді. Ал былайша жалпылама ойыммен бөлісіп тұрамын. Осындай ер азаматтар бар, осындай болады деген секілді. Ал осы ақшаға, жеңіл ақшаға қызығып, сенің жолыңды, қадамыңды басқысы ойланып отырған жас қыздарға не айтасың? Вебкам. Бір ауыздан айтып өтсең. Мен ол мысалға сайттағы өзінің аккаунтымды өшіруге Америкаға мен служба поддержкаға жаздым ғой. Удостоверениемді көрсетіп, осы мен контент авторымын деп өшірткеніммен әлі күнге белгілі бір фото, видеолар шығып жатыр. Бар. Оны мен жоққа шығара алмаймын, оны өшіріп тастай алмаймын. Мен өйткені хакер емеспін. Тіпті хакердің қолынан келмейді, ол каждый день бұрынғыларды шығара береді. Ол бұрын істеп кеткен 2010-да, 11-де істеп кетсе де, оны әлі күнге шығаратындары бар. Мысалға. Жас қыздарға кеңес. Жас қыздарға кеңес ретінде мүлдем бұндай жолға түспеуіне. Өйткені жеңіл ақша жеңіл кетеді. Ол бәрібір одан бір керемет байып кетпейсің, одан бір керемет өмір сүріп кетпейсің. Сол бір қарадақ өмір бақи қалады деші. Өзіңді сосын өте қатты униженный сезінесің, опустошенный, униженный бір. Хотя сені көп ер адам мүлдем қолын тигізбеген, бірақ сен как будто сені бүкіл ер адам ұстап тастаған сияқты сезінесің ғой. Сондай секілді сезінулер болады. Но шүкір, психологтармен жұмыс жасап, өз-өзіммен жұмыс жасап, оның барлығын жеңіп шықтым. Қазір ондай чувство жоқ. Қазір өзімді тіпті ондай кезеңдерден өтсем де сынақ деп қабылдап, мен керемет қарым-қатынасқа лайықтымын, керемет өмірге лайықтымын деп әлі де санаймын, санай да беремін. Әрине, лайықтысың. Осы орайда Айдана ханым, мен сізге кішігірім сыйлығым бар еді, соны беріп жіберсем. Камерада береді. Енді мен де осы бір әдемі инсайтқа толы, құлақтарына кәдімгі тыңдаған адамның құлағына үлкен бриллиантовый алтын сырға ғой. Көп ұғымды алуға болады. Жас қыздарға да, келіншектерге де. Келгеніңе мыңда бір алғыс. Осы қыз келіншектерге бір сабақ болсыншы деп айтып бөлісіп отырсың өзіңнің құпияңмен. Алғысым шексіз, келгеніңе рахмет. Сен бақытты болуға лайықтысың.
мен қатты қуанудамын. Кеш болса да өзіңнің құныңды түсінгеніңе, өзіңе деген махаббатың артқанына мен қатты қуанамын. Және де айттым ғой жаңа, жақсы жігітті мен қалай көрмегенмін деп ше, мені бағалайтын деп ше, мені қатты жақсы көретін деп. Осылай еркелеп, бақытқа бөленіп, махаббатқа бөленіп жүре бер. Әйел бақытын тілеймін. Болашақта тұрмысқа шығып, балалы шағалы болып, әдемі андай өзіңнің армандағандай тойың болсын. Мен саған соны тілеймін. Және де бізді көріп отырған жас қыздарға да, келіншектерге де айтарым, жеңіл ақшаға қызықпаңыздар. Жеңіл ақша жеңіл келді, жеңіл кетеді. Ал сол бір үлкен қара дақ, ол ұмытылмастай өмір бақи қалады. Сондықтан да өздеріңізді сүйіп, бағалап, тек жақсыға лайықты санаңыздар. Сау болыңыздар, менің сүйкімділерім.